Бүгінде елімізде газбен жүретін автокөліктер саны едәуір артқан. Сонымен қатар газ жүйесін техникалық талаптарды сақтамай орнату жағдайлары да тіркелуде, дейді мамандар. Мұның барлығы өрт қауіпсіздік ережелерін сақтамай апаттың орын алуына түрткі болады. Сондықтан жабық типтегі автотұрақтарға газ орнатылған көлікті қоюға болмайды. Тәртіпке бағынбаған көлік иесіне айыппұл салынады. Газдың бағасы тиімді болғандықтан автокөлік иелерінің барлығы газ баллон қондырғыларын қойып атыр. Орны арнайы рұқсат етілген мамандармен қойып, жаңа оны полиция, әкімшілік полиция басқармасында тіркеуге алынып, рұқсат етілсе, ғана жүрге болады. Ал кейбір автокөлік иелері бар, рұқсат етілмеген өздері жаңағы қойып алып, рұқсатсыз пайдалануға арнайы газ қондырғыларын бар автокөлік иелерінің жаңағы автотұрақтарға, паркингтерге кіруге тыйым салынады заң бойынша. Өрт қауіпсіздігі талабы бойынша және де мынау әкімшілік құқық бұзушылық кодексінде арнайы бабы бар. Ол жерде де жаңағы заңсыз қойылып пайдаланған газ құрылғыларын әкімшілік жауапкершілікке алып келеді. Сол бойынша қазір қаламызда бүгін арнайы іс-шара өткізіліп жатыр 24 мен 26-сының арасында. Шын мәнінде көліктің қандай жанармаймен жүретінін сырттай қарап анықтау мүмкін емес. Ал кез келген көліктің құжатын сұрап, ішін тінту мамандардың құзырына кірмейді. Осыған байланысты Төтенше жағдай министрлігі мен Ішкі істер министрлігінің бірлескен жоспары бойынша рейдтік шара жүзеге асуда. Шара соңында заңсыз газ баллон орнатқан көлік иелері анықталады. Газ тиімді болғандықтан, халыққа тиімді болғандықтан газды орнатып алады өздігінше, ешқайда ескертпейді, тіркетпейді. Соның салдарынан қауіпті жағдайлар орын алып, адам өміріне, адам шығынына, ауыр зардаптарға әкеп соққан әрекеттер орын алуы мүмкін. Санкциясында 10 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынуға жазаланады, қарастырылған осы бапта. Осы жөнінде жаңағы барлық сауда үй мекемелерінің басшылары, басқа да тұрғын үй күзетшілеріне немесе сөзсіз тайыншіктеріне осы жөнінде жеке құрамда көлік жүргізушілеріне ескертіп айтсаңыздар сұранамыз. Көлігіңіз газбен жұмыс істейтін болса, алдағы уақытта оны ғимараттардың астындағы паркингтерге қоюға асықпаңыз. Себебі тыйым салынған. Ал заңға бағынбасаңыз, сала мамандары бірінші кезекте сізге жай ескерту жасаса, келесі жолы айыппұл салатын болады. Диана Біржанова, Ерлан Бексейітов, Александр Крапивкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.